21-ші ғасырда тек қаржылы еңбек қана қазақстандықтардың әл-ауқатын арттырып, жаңа сапалы өмір жетістігіне жеткізеді. Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өз ісінің шеберлері еңбек ететін өндіріс пен кәсіпорындар саны көбеюде. Бұл еңбек жай сөзбен емес, іспен айқындалып жүр. Жоғары біліктілік, лайықты табыс. Мен инженер-металлургпын. Вообще я был принят подручно. Алғашқыда көмекші ретінде жұмыс істедім. Кейін мені металл қалдықтарын жинау қызметіне ауыстырды. Содан соң уақыт өте дистрибьютор машинисі атандым. Мастером я работал недолго. Потом машинистом дистрибьютора. Творческая, скажем, работа такая. Бұл саланы шығармашылық жұмыс десем де болады. Бұл жұмыс әлі де болса толыққанды автоматтандырылмаған. Яғни жұмыстың кейбір процестері күні бүгінге дейін тәжірибе арқылы жүзеге асады. Которые приходится все это по собственному опыту. Машинист дистрибьютора конвертера проводит процесс. Дистрибьютор, конвертер машинисі, балқыту жұмысымен айналысады, яғни біз металл сынығы мен шойынан жартылай тазартылған өнімді аламыз. Оның құрамында белгілі мөлшердегі химиялық қоспа бар және оның температурасы да белгілі деңгейде болады. Аталмыш жартылай дайын өнім шөмішке құйылады. И потом этот полупродукт сливается в ковш. Сейчас продувки идут не очень длинно, порядка 18. Қазіргі уақытта металды кептіру жұмысы ұзаққа созылмайды. Шамамен 18 минут уақытты құрайды. Яғни сол 18 минут бойы біз жұмыс барысын көз алмай бақылауымызға тиіс. Жұмыс орындалғаннан кейін, әрине, арасында шай ішіп демалатын уақыттарымыз да болады. Бірақ әрдайым судың мөлшерін, температураны қадағалап отыру керек. За водой, за температурой, за расходами. Орташа өндірісте бір ауысымда шамамен 11, кейде тіпті 12 балқыту жұмыстары орындалады. Яғни бұл 12 сағаттың ішінде атқарылатын жұмыс. Коллектив просто... Қазіргі уақытта ұжым толық қанды өзгерген. Мен осындағы еңбек жолымды 95-ші жылдары бастағанмын. Ол уақытта жасы үлкендер көп болатын, ал қазір керісінше жастар өте көп. Много молодых. Здесь как бы это своего рода. Бұл өмірлік мектеп десем де болады. Бұл жақта да адами түсініктер, ұжым арасындағы жақсы қарым-қатынас маңызды рөл атқарады. Бригада құрамы кішірек. Мұнда жақсы жұмыс істеу үшін адамдармен жақсы тіл табыса білу керек. Олай болмаған жағдайда жұмыс оңды болмайды. Яғни бұл жұмыс психологиялық тұрғыдан біраз нәрсені үйретті. Жизненно важно для... Еңбектің адамға өмірлік маңызы зор. Қалай айтсам екен, мәселен, адам өзінде отбасында асырай білуі тиіс және еңбектенген кезде тек қара басың үшін ғана емес, сондай-ақ ел үшін тер төге білген жөн. Укреплять позиции своей страны.